Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. Асыларына телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта әнші сазгер, автор орындаушы Өктем Алтаев мырза. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Қалыңыз қалай, замандас? Керемет. Балалық шаққа саяхат жасауға дайынсыз ба? Дайынбыз. Олай болса, туған жер қай жер? Иә. Ал енді 21-ші ғасырдан 20-шы ғасырдың ортасына сегіру керек болып тұр ғой. Мен 1967 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданы Шарапқана деген елді мекенде дүниеге келген. Керемет жерде дүниеге келген екен. Шарапқана деген қазіргі тарихи атауы ол Қаратас болып ауыстырылған. Біз кезімізде Қаратас болды. Шарапқана деген Қазақстанның ежелгі тарихын картасын алып қарасаңыз, 12-ші ғасыр Шарапқана қаласы деген бар. Сол біздің ауылымыз, ұлы жібек жолының бойында орналасқан, келесі өзенмен егіз болып жатқан жаңа Шарапқана деген ауылда туған. Мен туған жылы Ұлы Октябрь социалистік революциясының 50 жылдық, яғни жарты ғасырлық той, үлкен мемлекеттік, енді Совет үкіметі үлкен держава болды ғой. Соны керемет тойлап жатқан кезде мен туылған. Содан менің әкем ақын жергілікті жаңағы аудандық Қазығұрттымыз газетінде жауапшы хатшы болып жұмыс істеген, өзі ақын болған. Сол жаңағы редакция алқалары бәрі жиналып атымды Октябрь деп қойған екен. Жалғыз ол революцияның құрметіне емес, 50 жылдыққа. Сол кезде Октябрь Жарылқапов деген қазақтың тұңғыш волейболист ағамыз болған екен. Сол кісінің де атынан мені атымды Октябрь деп қойған екен. Күз айында туғам, бірақ менің туылуымның өзі сентябрьдің 19-ы, кәдімгі туылған күні метрге де солай жазылған. Бірақ мен одан ертерек туылуым керек болған. Менің анам 12 жарым айда босанған. 9 күнде босану керек қой. Ал мен 12 жарым ай анамның құрсағында жатқам. Оған себеп әкеміз ерте қайтыс болған, дүниеден өткен. Содан анамыз енді 4 бала магазинде жұмыс жасап жүрген кезде, ол кезде жаңағы баланы апта сайын, ай сайын бұл үлкейіп тұратын не болады екен, белдік таға деген. Мысалға 4 апталық балаға бір размер, 8 апталық балаға деген сияқты. Сол мен 7 айлық болған кезінде, анамыз жаңа қарын үлкейгеннен кейін, іші үлкейгеннен кейін, ана қапты, құмшекер, қанттарды жаңағы арбер жәшіктер магазинде, ол кезде әйел кісілер ер азаматтың қызметін атқара беретін ғой. Сол кедергі жасайтын болған екен еңкейіп тұруға. 7 айлық күйінше жаңа мен неде қалып кеткенмін, размері ауыстырылмаған. 8 ай, 9 ай болған кезде мен туылмаймын, ол анам мән бермейді. 10 ай болған кезде мән бермейді. 11 ай болғаннан кейін ойлана бастаған. Неге бұл босамайды? Сөйтіп 12 ай болған, 12 айдан кейін 12 жарым айда мен 12 жарым айда туылғам. Негізімен сонда сентябрь, август, жаз айында шілдеден ба? Шілде бай болған, сондай болуым керек негізі. Я сондай болуым керек болған. Солай туылған мен, дүниеге солай келдім. Енді отбасында қанша адам болды? Енді анамыз 5 құрсақ көтерген. Менің алдымдағы ағам енді жас кішкентай бала, кішкентай сәби кезінде шетінеп кеткен. Әкеміз енді ерте дүниеде, бар жоқ 34 жасында әкеміз дүниеден өткен. Анамыз 32 жасында қалған. Содан анамыз 5 құрсақ көтерген. Бесеуімізде ұл болғанбыз. Содан төртеуіміз аман, Құдайға шүкір. Сол ең кенжесі болды мен енді. Үйдегі ең кішкентай болғаннан кейін қазақта айтылар ғой сөз. Қазақтың кішісі болғанша иттің кішігі бол дейді. Үйдің барлық шаруасы менің мойнымда. Анам жұмыстан шаршап келеді, үлкен ағам айтады, үлкен ағам ортаншы оның алдында. Одан кейін барып жаңағы ыдыс аяқты жуатын мен. Деген сияқты. Үйді сыпыратын мен деген сияқты. Енді сіздің ауылыңызды білеміз. Иә. Талай жаңағы қонақта болдық сол жерде. Тіпті жаңағы Сарағашқа барған кезде басқа жақта өтіп кетіп жүрдік қасынан. Қазығұрттың етегінде орналасқан керемет ауылдардың бірі. Табиғат та керемет. Тіпті жаңағы көктем ашылған кезде, көктем басталған кезде өзгешеленіп кететін жерлердің бірі. Қозықұйрық та сіздің ауылыңызда. Терген шығарсыз талай. Қозықұйрық талай тердік. Раваш деген бар, Қозықұйрықпен қаса.
қоса жаңа раваш деген күлтересін. Қозғырық деген жаңа қозының құйрығы сияқты думалақ-думалақ сандай болады. Ол көп жерде саңырауқұлақ деп жатады. Бізде қозғырық ол саңырауқұлақтың бір түрі ғой енді. Сондай теретіміз. Жаңа үйдің кенжесі болдың деп айтып отырсыз. Бірақ сол кенже балаларда көп таяқ қояды кейбір кезде. Рас қой енді мысалы. Үйде жүргенде өзіңіздің бір сондай қылықтарыңыз болды ма? Өй, осы бала бір тентегеді ғой деп немесе сөйтіп айтатындай. Жаз айы, шілде айында біздің ауыл оңтүстік болғаннан кейін өте ыстық болады. Сағат сол түскі тамақты ішіп алғаннан кейін, шайды ішіп алғаннан кейін. Енді ол кезде түсте тамақ ішпейміз ғой, енді бала кезде шай ішеміз, сармай мен нан. Соны ішіп алғаннан кейін жалпы сағат 2-ден бастап 5-6-ға дейін терезеден қараңғылап үйде ұйықтататын. Ол далаға шығу өте неде күн ыстық. Сол кезде мен ұйқым келмейді ғой. Бәрі жатады, бір бөлмеде жатырмыз 5-6-ғамыз қатарынан. Деп көзімді ашып жатамын жаңағы, қашан ұйықтады. Біреу ұйықтайды, екінші уже төртеуде қорылға баса бастаған кезде жайлап орнымнан тұрамын да. Есік жай жауып беріп сыртқа шығып, терезені айналып беріп үйден қашуым керек қой. Қашқан кезде дүк-дүк-дүк еткен менің аяғымда осы шығады дегенде, сөйтіп аналар ай кетті өктем кетті деп айтады. Сөйтем де барамын көршінің баласына барамын, үйіне барсам жаңағы мамасынан, анасынан сұраймын ғой жаңағы. Данияр үйден ғой деп сөйтсем, жоқ ұйықтап жатыр дейді. Сол жиденің түбінде көлеңкеде өзім отырамын мына қашан оянғанша. Ол оянады, асық ойнаймыз. Сондай бұзық болған мен енді көбінше өзімнің жаңағы мінезімнен тапсам керек. Үш ағам бар ғой, үшеуін енді бір реттен таяқ жеп шыққан. Үшеуі де бір рет ұрды, одан кейін екінші жері ұрынбайтын деп болды өзі. Мен жаман өкпешіл болдым, енді қатты жылақ болатынмын бала кезімде. Ол кезде бала кезде жаңағы жылаған кезде балаларды тәртіпсіз балаларды бұрышқа тұрғызып қоятын ғой. Мен жылайтын болсам, дуалға, қабырғаға қолын былай қойып алып, басымды соған қойып жылайтын. Неге екенін оны түсінбеймін де. Бір күні қызық болды бір бала кезінде. Ағам жұмыстан шаршап келіп ұйықтап жатқан кроватта. Мен ойын баласын, білмеймін, келдім жайлап, келдім ағам, білмейді. Тура басына келдім де, уа деп айқайладым. Бала кезде қорқытып ойнайсың ғой бір-бірін. Ағам бүйтіп тұрды да, аяқтары бүйтіп, қолдары бүйтіп кетті. Жаны қалма деді. Көз қарасам көзі тостағаннан шығып кетейін деп отыр екен. Қорқтым бір деген болатын. Содан қаштым. Қаштым, үйден шықтым, көрші үйден өттім. Арғы үйге барған кезде жеті болатын білдім де тоқтай салдым. Сол жерде жақтылап тұрып мені сабады. Сен неге ұйықтап жатқан адамды қорқытасың, жүрегімді аузыма шығардың ғой. Содан азынан кешке шейін жылағам жаңағы қабырғаға қолымды қойып бүйтіп. Содан кейін ағам ұрмайтын болған енді. Сондай бұзықтықтарым болды. Өкпешіл болғансыз яғни. Өкпешіл болдым я бала кезімде. Қатты өкпелеп жылайтын. Жылағанымда түрі көп қой мысалға. Мен өкпелеп жылайтынмын. Кәдімгідей. Мүмкін еркелік шығар. Асық ойнамаған бала жоқ шығар. Басқа қандай ойындарыңыз болды? Қазір енді балалардың ойындары бір түрлі ғой негізі. Телефонмен ойнайды, компьютермен ойнайды, залада жүгіріп жүрген баланы қазір сирек көресің. Біздің кезіміздегі ойынның бәрі мына баланың спортқа бейімді ойындар еді. Мына баланың жаңағы дене қимылына көбірек мән берілетін ойындар. Мысалы, асық ойнап өстік. Ауылдағы ең жақсы асық ұтқыштардың бірі мен. Басында менде 3 асық болды. Сол 3 асығым 300-ге жеткіздім бір жаңағы бір мезгілде асығым ұтып. Ең қаттанетіндердің бәрін ұтып қоя беретін. Біз енді қазір асықтың да түрлі ғой. Бізде жаңа тауқа дейді. Одан кейін жаңа күркеу деген ойындар болады. Сондай ойнайтын. Үш табан деген асықтар ойнайтын болды. Одан кейін ләңг тебетіміз. Ләңг тептік, жаңағы ләңг теп болған. Одан кейін жаңағы ойнайтын ойынымыз жаңа бізде. Мектепте жүрген кезде қызғу, ол енді мектептің бағдарламасында болды. А біз мүмкін барынша ойнайтын жаңа асық еді. Ол асықтан бүкіл ауылдың балалары жиналады. Ләңгі демекші анау осыдан 1-2 жыл бұрын ғой деймін, Медеуде бір қазақи ойындармен жарыс болды. Сонда ләңгіні алып барып, жаңағы көрермендер ғой енді, Медеуде қаланың халқы барған көбінесе. Ауылдан көшіп келгенменде балалардың бәрі қалада өскен балалар. Сонда ойнайтын бала таппай қойды. Бір шал шықты да жаңа ләңгі тепкенін көрсеңіз. Сонда қарап отырсаңыз, кішкентай кезінде тура сіз сияқты қатты ойнаған ау. Сіздің өзіңіздің үйде сондай бір жануар болды ма? Жылқы, ит, есек. Жалпы өзім сол жануарлармен бірге өстім ғой шындығынан кезде. Есек деп айтады енді, есек, жаңағы ит. Мен өзім жануарларды өте қатты жақсы көремін. Әлі күнге дейін жануарларды жанымдай жақсы көремін. Мысық, ит, жаңағы есек, ат, ол малдар ғой енді ол. Естанды қой, мысалы қозылармен жаңағы үстіне мініп аласың, жаңағы сені көтерілетін жағдайға келген кезде сені бұрқыратып құлатады жерге. Одан ауна 5-6 ойнайсың да қайтадан үстіне жармасасыз жаңағы қошқар тоқты болған кезде де қошқарларға міне алмайтынбыз, қошқарлар сүзетін болатын. Сондай малмен кәдімгі тете өстік қой біз кәдімгі сол бала кезімізде. Енді
мүмкін жаңа өзім ойлаймын, сол бала кезімізде көп қимыл әрекет жасағаны әсер шығар. Мысалы өсімге дейін Құдайға шүкір деніміз сау. Иә. Құдайға шүкір. Мектеп уақытына келсек, қандай оқушы болдыңыз? Зерек болдыңыз ба? Әлде екі алып, сабақ кезінде тамақ жейді деген күнделікті жазулар болмады ма? Жалпы 5 пен 4-ке бітірдім. Мектепте жүрген кезде мен старосты болдым, мектептің класскомы болдым. Класском деп айтады ғой енді ол кезде. Мына жерге класском ғой жаңа не тағып бар. Есіңде болса, иә? Иә, иә. Соны тағып мен класском болғам. Кейін жоғары мектепте оқып жүрген кезде мен жаңағы тағы да класском деп айтады. Бірақ класском деген жаңа балалардың тәртібін бәрін жаңағы өзің класс жетекшіңе баяндап отыру керек қой. Yeah. Жеткізіп, мынау бүгін мынау баға алмай қалды, бүгін сабаққа дайындалмай келді, бүгін сабақтан қашып кетті. Ал мен сол жаңағы класс жетекшіме сөйтіп айтудың орнына мен жаңағы өзім балаларыма болсын класс жетекшіме жасыратынмын. Сөйтіп мен бір жыл мен класском болдым да, сенің класском сен балаларға болысып кеттің деп мені орнымнан алып тастаған. Мектепте оқып жүрген кезде өте бір қиын кездер болды. Мен мынандай бір оқиғаны есіме түсіп отыр қазір мектепке. Екінші класта болу керек. Екінші класта күз айында бізде жаңа жылға дайындық басталады. Қараша айынан, ноябрь дейміз ғой бұл кезде. Ноябрь айында жаңа жылға елка деп айтамыз, елкаға дайындық болады. Сол үлкен 10 минуттық жаңағы үзіліске шыққан кезде балалар есіктің алдына жүгіріп шығады да бір-бірімен қолашпаш ойнайды. Yeah. Қолашпаш ойнайды. Апыр-топыр. Иә, апыр-топыр. Мына қарлығаштың балалары сияқты жүреді. Сөйтіп жүрген кезде мен бір қызды қуып бара жаттым. Оғыз бит бір дезден жаңа 90 градус бұрылып кетті да, сол кезде менің алдымнан бір кішкентай қыз шықты да, екеуміз қатты соғысып қалдық. Екеуміз соғысып қалдық. Сөйткен кезде көзім жарқ етті. Ұстасам қолым қан. Сөйтіп қарасам, мына жа екінші жаста оқып жүрген кезде мен анау ана сүті тістерім бәрі түсіп қалады ғой. Сөйтіп алдындағы екі тіс шығады, күрек тістер. Сол күрек тістің екеуі шыққан. Сол күрек тістің біреуіне тиген кезде екі тісін ішіне қайырып кіріп кеткен ғой, мына жағына тісінде. Содан жаңағы мектептің жоғары жағында арық бар, ағын су. Бізде бала кезімде айтатын, аққан судың арамы жоқ дейді. Ағып жатқан суды ішеміз, жаңағы ол суды. Соған аузымды жуып-жуып жаңағы кетейін десе, бізді пионер вожатый жібермейді ғой. Пионер вожатый 8-ші кластың қызы. Ол бізді елкаға дайындап жатыр. Апай, мен қайтайыншы десем, не болды? Қайтайыншы десем, қайтпай деді. Сөйтті де, бірақ та Алтай өлең айтып тұр деді маған. Апай, ауырып отыр, мынаны қараңызшы деп жаңа ерімді көрсеттім. Ерімнің іші, ерім салбырап қалған. Мына тісім ішіне кіріп кеткен екі тісім. Апай, мына ерім де салбырап тұр, мына сөйлеуге келмейді. Қайтып ана айтам, мен жіберіңізші десем, ой дейді, пионер деген ол мықты болу керек. Төлеген Тоқтаров деген біздің батыр атамыз бар ғой. Иә, сол соғыс кезінде жаңағы ішіне автоматтан оқтар пулеметтің оқ тиген кезде ішек қарын ақтарылып кеткен. Ішек қарын қайтадан сау жауға ұмтылған. Не ол сен тісің өлең айт деген кезде жаңа өлең айтамын ғой. Тір бала болады деп. Жаңа айтамын, тіл ерін ілік кетеді. Ерін жаңа не сияқты да, перде сияқты. Тіптеп шығып кетеді жаңа. Сөйтіп тұрып, аузым қанап тұрып, аузым дорба деп ісіп тұрып, тісім қамайысып тұрып. Сөйтіп ән айтқан кезім болған енді. Көрдіңіз бе, тәрбие деген ғой. Тәрбие қандай тәрбие, иә. Енді ауылдың тәрбиесі бөлек, әңгімесі де бөлек. Ол кезден кеңес одағы ғой. Иә. Yeah. Мен де сол екеуміз қатар өстік. Ойнымыз да бір, киіміміз де бір, сол қол жетпейтін лисапет. Иә. Yeah, yeah. Жаңағы бір үйде ол кезден телевизорды айтпай қойық. Радио, магнитофон деген нәрсенің өзі жоқ кез. Ол жоқ еді. Бірақ сол кезде сіздің ауылыңызда енді оңтүстік қой. Ол жақта қазақилық көп. Мен енді шығыстың жігітім, бізде кішкене орыстар көп болды да. Басқа жақ тәрбиесі басқалау болды ма? Мынау намаз оқитын ақсақалдар, апалар, аталар болды ма? Үйдің маңайында, үйдің қасында. Менің айтып өз кішкентай кезімде нағашы атам, нағашы апаларым оқиды ғой. Үйлеріне барған кезде төрде барқыттан кішкене кірім сумка болатын, мынандай сөмкеше. Соның ішінде Құран салып қоятын, ешкімге тискізбейтін ол кісі. Енді намаз оқитын адамдар емес қой. Сонда өз алып оқитын, өз соны қойып қоятын. Сонымен сол есімде кішкене кезінде. Маған бір түрлі сол көрінетін. Бір ана ішінде бір құпия бар сияқты болып көрінеді. Сондай кездеріңіз болды ма бір? Қариялар мәселе жайында айтатын болсақ, біздің бала кезімізде біздің аталарымыз намаз оқыды. Енді дәл қазіргідей жұма намазға жиналып, ашық өйтіп оқыған жоқ. Мысалы мен өзімнің әжелерім үйдің ішінде намаз оқитын.
Ал енді намаз оқиды, одан соң жыл сайын бізде үлкен мереке болады оңтүстікте біздің ауылда. Ол ораза. Ораза деген біз балалар үшін үлкен той. Кәдімгі бір ауылда, ол кезде бір ауылда бір ақ ораза болады. Жаңағы бір ай бұрын жаңағы жазылып қояды. Бүгін ананың үйінде ораза, ауызашар, мынаның үйінде бүгін ауызашар. Сонда жаңағы біз барамыз да аталардың қолына, үлкен кісілердің қолына жаңағы кәдімгі құман мен анау мыстан жасалған шара. Соны апарамыз, иығымызға жаңа шашы жауып аламыз. Үйдемізді балды қолдарына су құямыз. Сол кезде ата-аналар бетті тұрады да, аузын бір шай болады да, тәңір тілеуін берсін деп жаңағы иығымызға шашыққа қолын сүртетін. Сөйтіп кетеді, одан соң жаңа қойдың басын әкеледі. Қойдың басын әкелген екен, ол аталар бізге қойдың пақайын, пақайын беретін. Пақай деген бір керемет тәтті болады қойдың, мынау отқа оранып келеді ғой, қап-қара болып күйіп. Соны бір енді бір рахаттан балдар таласып жейтінбіз. Бүлкіл ауылдың балдары жиналады. Сөйтемін де жаңағы ауылдың балдары іште қарайлар ауызын ашып жатыр. Біз сыртта жаңағыдай балалармен жаңағы атыспақша ойнаймыз. Немістер мен орыс советтер ол кезде екі бөлім ойнаймыз. Ойындарымызда бір түрлі автомат қығы деп айтатын еді оны ойын. Қығы ойнайтынбыз, иә. Ойындар ғой енді. Міне мен ауылға барып жаңағы енді ауылды сағынасың ғой, сол балалық шағымыздың жерлерін аралап жүріп жаңағы сол ойнаған жеріңді балалық шақ кезінде тас жаңағы тау таста жүрген жеріңді есіңе аласың. Сол жерге өзіңнен өзің бара бересің. Мен ауылға барып бір тасталып жаңағы осы бертін сөйтіп жаңағы тасталып иіскеп отырсам класстас бірге оқыған балаларым сыртынан қарап бір бірін айтып отыр да, анау қалаға барып мидан ажырасайын деген екен дейді да, жаңағы кәдімгіше үлкен әңгіме айтып отыр да. Ол жаңағы сол кезді есіңе түсіреді ғой. Сондай енді сіз өнер адамсыз, сазгер, ондай адам армансыз болмайды. Армандап жүреміз, табиғатқа жақын боламыз. Сіз ауылда рас айтып отырмыз ғой, табиғат керемет жерде туып өскіз. Қалай серуендеп жүрсіз? Серуендеп өзіңмен өзің бір шығып өлең айтып жаңағы өлең жазып жаңағы біз ауылда қойып алғанбыз жаңағы да, өріске таңертең ерте тұрып өріске алып кетеді, өрістен қайтып келгеннен кейін малгілер деп айтамыз, оны малгілер де жаңағы малдың алдына шығып малға дейін футбол ойнап жаңағы малды күтіп аламыз да, мал келгеннен кейін әрқайсысы бөліп бөліп жаңағы қойды жеке жеке бағамыз. Сол кезде қырдың төбесіне шығып өзім ән айтатынмын. Ең алғашқы бала кезде мектеп қабырғасында анам Әсет Бейсебевтің мойыма деген әнін айтқызып үйретіп соны айтқанмын ең алғаш, оны сүйретін де бар. А бірақ жаңағы қырдың төбесіне шығып алып қойларды бағып жүргенде жел тұрады ғой, желмен ән айтсаң дауысыңды жел үзіп әкетіп қалады далаға анаққа. Сол бір эхо сияқты, жаңғырық сияқты бір әдемі ән айтатынбыз. Одан кейін бала кезімде менде бір қасиет болды ма білмеймін, біреу бір әнді бастаса бір 3-4 нотасын мен ары қарай жалғастырып кете беретін едім, соны әнді ары қарай жалғастырып кете беретін. Балалық шақта мен тентек болмадым деп айтатын балалар сирек. Енді ол енді жоқ деп ойлаймын негізі, қай бала болса да рас кішкене тентектігіміз болды ғой. Біреу тоғылдау тартады жаңағы, біреу біз екі қораның арасында сиырды ауыстырып жібереді. Біреу тіпті жаңағы сіздікше Шымкентше айтқанда шіли ерке болады демекші. Балалық шақтар қызық қызық оқиғалар болды ғой, өмірден естен кетпейтін. Сіздің өміріңізде сондай бір оқиғалар болды ма, немесе бір қатты қорыққан кездеріңіз? Ағаңызды қорқытыпсыз енді расында? Ағамды қорқыттым енді бала кезде. Бір естен кетпейтін достарыңыз мен бірге жүрген кезде бір қызықтарыңыз, достарыңыз көп болды ма, әлде жаңғыз өзіңіз көп жүрген жақсы көрішмеңіз? Мен енді бала кезден шындығын айтқан кезде топқа көп қосылар мен, мүмкін мен тұйықтығым шығар, мүмкін әлі күнге дейін сондай оқшаулау жүремін, сыртынан қарап жүремін. Біздің ауылда балалардың бәрі бокс қолғабын алып бокс істеді, іштеріндегі чемпиондары менімен бокс істеді, менің бәрі таяқ жеп кететін. Мен енді жаңағы балаларға көп қосыламын білмеймін, мүмкін қиялшыл болған шығар, мүмкін арманшыл болғандықтан шығар, мүмкін жалғыздықты жақсы көретін шығар, мүмкін жаңағы өзіммен өзім жүретін шығармын, әйтеуір сөйтіп сөйтетін болғанмен. Енді мына біздің уақытымыз сәл қысқалау, балалық шаққа саяхат жасап соның бәрін айтуға уақытымыз сәл аздау. Мынау біздің студиямызға алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге мың да бір рахмет. Өнерді әр уақытта тек қана биіктен көрдіңіз. Жаңа анамыз тірі дейсіз, Алла ұзағына ғұмыр берсін. Осы мынау өтіп жатқан келген оразаны аман есен өткізіп, оразаға аман есен жетуге Алла нәсіп етсін дейміз. Ал енді құрметті телекөрермен, бізде қонақта болған әнші, сазгер, автор, орындаушы енді Өктем Алтаев бауырымыз, мың да бір рахмет айтамыз. Сіздер де аман есен болыңыздар, қош сау болыңыздар.
Thank you.